Ассалаумағалейкум, қазақстандықтар. Ассалаумағалейкум, барша жер бетіндегі қазақтар. Өзің қазақ сезінетін барша қауым, өздеріңізге бір нәрсені өтінейік. Аты жөнім Меллатқан Айтқалиұлы, Астана тұрғынымын. Өздеріңізге белгілі, дүниежүзіне жарқ етіп жарияланған Сайрагүл мәселесі мен Серікжан мәселесі туралы баршаларыңыз білесіздер. Өткен жылы тамыз ай кездерінде Сайрагүлдің бірінші рет жарыққа шығу байланысы менен Серікжан атқа қонып бүкіл әлемге танытқан болатын. Егерде Серікжан болмағанда бүкіл әлемге танытпағанда Сайрагүлді полицейлер ұстаған күйі Қытайға тапсырған болса, баяғыда бір семья екіге бөлініп, балалары жетім, үйлері қаңырап, әйелсіз қалар еді. Ол жақта Сайрагүлдің тағдыры Қытайда білесіздер, ол жерде тек қана Қытай зұлымы, зұлмат саясаты оны өліммен қарсылар еді. Бүгінгі күні содан бері Сайрагүлдің қаншалаған соттары ашылып, тек қана босқын деген бір мәртебе берілмей келген болатын. Ертең 28 наурыз түстен кейінгі сағат 3-те Сайрагүлдің соңғы соты болады, шешуші соты болады. Сіздер мынаны біліңіздер, Сайрагүл мәселесі мен Серікжан мәселесі екеуі бір іс. Сайрагүл менен Серікжанның мәселесін екі айырып қарауға келмейді. Өйткені қытайшылдардың тап сол кездегі Сайрагүлді қайтару туралы қаншама ұмтылып сөйлеген сөздерін жалпы халық есінде ұмытпаған болар. Серікжан сезгір білімді жігітіміз ерте сезгендіктен Сайрагүлді бүкіл халықаралық ақпаратқа шығармай және де адвокаттары ешкіммен кездестірмей қойғандықтан Сайрагүлдің мәселесін басқа адвокат талдауға оңтайлаған болатын. Сонымен қатар қытайшылдардың өшпенділігі арта түсіп, Серікжанға жала жауып, Серікжанды Алматыдан Астанаға алып келудің барлығы осы бір қытайшылдардың ісі. Сіздер мынаны біліңіздер. Қытай инвестициясы деген атпенен жүрген мәлім бір кәсіподақтың ба, жоқ жекелеген бизнесмендердің бе Қытай жағының тапсырмасын орындайтын бейне байқалып тұр. Мүмкін Сайрагүл мен Серікжанды Қытай жоғары деңгейде біреуін еліне алдырып, біреуін аузын жаптыру туралы тапсырма берген болар. Оны орындаушылар біздің Қазақстан Республикасының беделіне дақ келтіріп жатыр. Қазақстан Республикасының халық қабылдаған біздің конституция ата заңымызға олар кір келтіріп жатыр. Елбасымыздың президентіміздің ұлы мұратына дақ келтіріп жатыр. Шеттегі 5 миллион қазақты өзінің отанына шақыру елбасымыздың ұлы мұраты болса, ұлы мұраты орындалып жатқан кезде қытайлар, қытайшылдарын іске қосып, Сайрагүл мәселесі мен Серікжан мәселесінде бұлар ерекше тапсырма орындатуда және тапсырма орындаушылар мемлекеттің беделін кетірмекші. Жалпы халық үндеу тастап, Серікжанға араша сұрап, Сайрагүлге араша сұрағаннан кейін жалпы халықпен санаспауға олардың амалы жоқ болып отыр. Қазіргі кезде біздің мемлекетіміз, ата заңымыз адам құқықтарын қорғайтын екінші президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың берген антынан байқап білесіздер, бұрынғы президентіміздің де антында адам құқықтары әрине қорғалады деп көрсетілген. Серікжан Біләшұлы Қазақстандағы бірінші рет адам құқықтары жөндегі Қытайдағы зардап шеккен отбасыларын әлемдік деңгейде көтермеген жағдайда қаншама отбасыларын Қазақстан Республикасындағы қияқатпен жүрген адамдарды олар тасып кететін еді. Әлде біреулердің айтқан сөздерінен білеміз, сорлыстан ертең күні сендерді азат етіп барып басып алып және орта зияны тазалаймыз деп Қытайдың сайттарында жарияланған жазбаларды біздің әлеуметтік желілерде тарағаннан білесіздер. Біздің мемлекеттілігімізді мойындамай отырған, біздің ата заңымызды мойындамай отырған Қытай мемлекеті Қазақстанда қытайшылдарды осындай идеямен іске қосып отыр. Қазақстанда қытайшылдар мемлекеттің ертеңгі біздің тәуелсіздігімізге өте қауіпті болып тұр. Сіздер ойламаңыздар. Ол бір-екі тиын-тебен ақшасында бола кішкентай мүтелерді
Қытай мемлекетінің тапсырмасын орындап жүрді. Біздің тәуелсіздігімізге өте қатер төндіреді. Барлықтарының аты жөнін айтпай ақ қояйын, кейбіреуінің атын білмейтін де шығармын, бірақ осындай қауіп бар. Қазақстан Республикасы бүкіл жер бетіндегі қазақтың барлығына бір ғана отаны болғандықтан шеттен келген қандастарымыздың кейбір заңнамаларды білмейді деп қатты үркіту, қорқыту жүргізіп жатуы ол мемлекеттің беделіне зиян келтіреді. Барлықтарыңыз Сарыгүл мен Серікжанға араша түсіңіздер. Әрине араша түсіп жатыр, неше мыңдаған адамдар бүкіл халықаралық деңгейдегі басылымдарға дейін басылып жатыр. Бірақ Сарыгүлді өз елімізге алып қалмасақ, онда біздің елдігімізге сын, біздің қазақ халқына сын, бүкіл адамзат алдында біз масқара боламыз. Сайрагүлге тек қана босқын мәртебесін беріп, азаматтық беру керек. Басқа ешқандай жол жоқ. Оның екі баласының құқығы тапталмау керек. Оның жолдасының құқығы тапталмау керек. Және Сайрагүлдің өзінің құқығы тапталмау керек. Бұтаға қорғалаған торғайдай аман қалады деп қаншама абыз аталарымыз бен ақсамайлы аналарымыз жылап еңіреп тілектерін айтып жатыр, мемлекет санасады. Бірақ мемлекеттің ішінде кейбір мемлекеттің беделін емес, өзінің кішкентай басқа мақсатын орындау үшін Сайрагүлді Қытайға қайтарып, Серікжанды Қытайдағы қазақ мәселесі туралы көтертпеу туралы істетіп жүргендер, ол біздің мемлекеттің жауы. Біздің мемлекетіміздің мемлекеттілігіне жау. Біз осыны әшкерелеп, барша жер бетінде қазақтың бір ғана отаны Қазақстанның тәуелсіздігін мәңгі сақтайық. Біз Қазақстанның бірлігін сақтайық. Біз ұлттың тұтастығын, діннің тұтастығын, мемлекеттің ертеңін сақтап қалу үшін Сайрагүл мәселесі мен Серікжан мәселесінде барлығымыз атқа қонып араша сұрайық. Әйтпеген жағдайда халықараның алдында масқара боламыз. Ертең ұрпақтың алдында масқара боламыз. Біздің тәуелсіздігімізге қауіп төнеді. Біз бүгін күреспесек, ертең ол күресіміз ұрпағымыздың мойнына мың есе болып келеді. Барша қазақ өзін қазақ сезінетін әрбір азамат, сіздер тек қана бүгін ертеңгі мәселе Сайрагүл мен Серікжанның мәселесіне ерекше жіті назар аударып, барлықтарыңыз күні қазірден бастап, қазіргі минуттан бастап тек қана араша сұраңыздар. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевқа және біздің сыртқы істер министрлігіне, ішкі істерге, Нұр Отанға, халықаралық адам құқықтар комитетіне барлығына видео жазба жазыңыздар, әлеуметтік желіге салыңыздар. Біздің IT мамандарымыз оны сүзіп алып, барлығын халықаралық деңгейде көтеруге даяр. Сіздер біздің мемлекетіміздің беделін сақтап қалам десеңіздер, араша түсіңіздер. Тек қана бейне жазба, видео арыз жазыңыздар. 27 наурыз, түнгі сағат 23.